Францияның Луар жазығындағы Баваль хайуанаттар бағында Хуань-Хуань есімді панда қолдан ұрықтандырған соң дүниеге екі бірдей қонжыға келді. Алайда олардың бірі әлжуаз болып өліп қалған. Өйткені кішкене аюдың тыныс алуы қиындап, мамандар оны құтқара алмады. Ал екінші қонжықтың халі жақсы. Әзірге сүтті шөлмекпен ғана ішеді. Парк өкілінің айтуынша хайуан 2 жылдан кейін Қытайға қайтарылады.